Түркістан облысында тұрғындарға ауыл аманаты бағдарламасы бойынша жеңілдетілген несие беріле бастады. Қазірдің өзінде 2,5% несиеге өңірдің бірнеше аудан тұрғындары қол жеткізді. Мемлекет басшысының ауыл халқын қолдау және жұмыспен қамту мақсатында бөлінген 11 миллиард теңгесі өсімдік, мал, құс және балық шаруашылықтарын дамытуға жұмсалады. Сонымен қатар қомақты қаражат ауыл шаруашылығымен айналысатын кооперативтерді қажетті техникамен жабдықтауға және тұрғындардың жеке кәсібін ашуға берілуде. Қаражатқа қол жеткізгендер қатарында Сайрам ауданының тұрғыны Тұрар Сүлейменов те бар. Сүтті сиыр алдым. Галиштин аралас, бірінші екінші тума тұқымдық сиырларды алып келдім. Сүттерін өткереміз. Біз Ақбұлақ ауылында өзімізде ашылған сыр заводы өзіміз бар. Аталған жобаны іске асыру барысында жеке қосалқы шаруашылықтарды кооперативтер негізінде дамытуға басымдық берілуде. Оған қатысатын ауылдық округтерде 76 кооператив анықталып, әлеуетті несие алушылардың тізімі жасақталды. Осы қаражаттың арқасында әрбір тұрғынға 8 миллион теңгеге дейін несие беріліп, жаңа жұмыс орындарын ашу көзделіп отыр. Екінші этапта 8,7 миллиард теңге бізде қосымша қаражат келіп жатыр. Оған біз қосымша 16 ауданнан тағы 2-2 ауылдық округтан бекітіп, сол ауылды қаржыландырамыз. 4 мың адамға несие береміз деген жоспар бар.